Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге киношолу арнасы. Бүгін біз 2006 жылғы шыққан «Возврат» атты комедияның сюжетін талдайтын боламыз. Не подозревает, что она в плену? Өнер колледжінің студенті Бен Уиллс сүйіктісі Сьюзенмен ұрысып жатып, қызы оны тастап кетеді. Бен үшін бұл нағыз ауыр уақыт. Ол қорқынышты жаңалықты естіп, студенттің уақыты тоқтайды. Университет асханасында Бен қазір Стивпен кездесіп жүрген Сьюзиге сағынышпен қарайды. Бенның досы Шон үстілге отырады және одан Сьюзи туралы сұрайды. Ол бұрынғы ғашығы әрдайым өмірдегі жақсылықты іздеп, жақсы жігіт табуға шешім қабылдады деп жауап береді. Шон досына әдемі модельмен кездесуге кеңес береді. Кейін Сьюзи оған қайта оралады деп сенімді болды. Бен бұған күмән келтіреді, өйткені Шонды қыздар үнемі жақтырпайтын. Сурет сабағында оқушылар жалаңаш еркекті бейнелеуі керек. Бен керісінше сұлу қызға назар аударып, оның сүйкімді жүзін салады. Алайда мұғалім оқушының бейнесін бағаламай, еркек модельге құрмет көрсету керектігін айтады. Бен айырылысуынан кейін қайғыра бастайды. Әсіресе жатақхана қабырғасының артындағы махаббат дауыстарын естігенде, ол сүйізге қоңырау шалып, қайта бастауды сұрайды. Бірақ ол олардың қарым-қатынасы өз бағытын ұстанды деп жауап береді. Жігіт үлкен депрессияда. Енді ол ұйықтай алмай, күніне 24 сағат кез келген нәрсемен айналысуға тырысады. Бір түнде Бен тәулік бойы жұмыс істейтін супермаркетке кіріп, түнгі ауысым туралы хабарландыруды көреді. Ол нысанды толтырады, ал дүкен менеджері Дженкинс жігітті жұмысқа алады. Студент енді өмірін өзгертетініне сенімді. Жұмыстың бір түнінде Бен бұршақтың шашылып жатқан бейнесін қарап тұрып қалады. Дженкинс жігіттің есін жиып, бәрін тез жинауын сұрайды. Бірақ жұмысшы сатып алушы қыздың іш киіміне назар аударып, әйелдің әсем пішіндерін қағазға салып бейнелегісі келді. Менеджер студентке бұршақты алып тастау үшін шапалақпен басынан ұрады. Дүкенде қызметшілердің көпшілігі уақытты өзінше өлтіруге тырысады. Кассир Шерон ешқашан сағатқа қарамауға тырысады. Әйтпесе уақыт өте ұзақ өтеді. Барри Рикман жұмыстағы ақымақ, бірақ өзін жақсы каскадер деп санайды. Барридің Мэтт Стивенс есімді топас досы бар. Олардың сүйікті ісі әйелдерге арналған вибраторды салып, оның ақшасын кассада төлейтінін білу. Тек Дженкинс өз уақытының әрбір секундын бағалайды. 5 күн ұйықтамаған Бен қиял мен шындықтың арасында адасып қалады. Ол уақыттың қатып қалғанын елестетеді және өзіне ұнайтын кез келген сәтті тоқтата алды. Мұндай сәттерде әйел денесінің сұлулығымен тамсану өте қолайлы. Бен 7 жаста болғанда оның ата-анасы шведтік студентке бөлме жалдап берген болатын. Ол қыз душтан бөлмесіне толығымен жалаңаш баруға ұялмайтын. Дәл сол кезде бала әйел фигурасының сұлулығын бағалап, суретші болуға шешім қабылдады. Дүкенде уақыт тоқтаған сәтте Бен барлық әдемі тұтынушыларды шешіндіріп, олардың бейнесін салады. Сосын жігіт саусақтарын қаққан кезде уақыт әдеттегідей жүріп кетеді. Шон Беннің жатақханасына келеді. Жігіт олардың 12 жаста болған кезін есіне алады. Шонның анасы дүкенге барды, ал бала досына ата-анасы жасырған лас журналды көрсетті. Бен бұл модельдердің бейнелеріне таңғалды. Анасы кенеттен оралғанда, жігіттер журналды қорапқа лақтырып үлгерді. Бірақ әйел олардың толқын байқап, балалар бір-бірін ұнатады деп ойлады. Жатақханада Шон Бенге назарын аудару үшін Наталимен бірге жүруге кеңес береді. Ол үшін Натали бір түнге арналған қыз. Бала көршісімен сөйлескеннен кейін қыздардың ақша үшін денесін көрсететінін түсінді. Натали есімді көршісіне өзінің копилкасын ұсынады. Оның орнына қыз өзінің сүйкімділігін көрсетті. Көп ұзамай Натали көшедегі ең танымал қыз болды. Келесі ауысымда Бен Шерінді киім ауыстыратын бөлмеде кездестіреді. Сүйкімді қыз сэндвичін тістеп алады. Қыздың бетінде кетчуптың бір тамшысы қалып қойды. Бен оған бұл туралы айтады, бірақ қыз оны сүртіп алам деп маңдайына аударып жібереді. Бен сүртуге көмектескенде кассир қыз жымиып күледі. Жігіт осы сәтті тоқтатқысы келді, бірақ қандай да бір себептермен бұл трюк Шеринмен жұмыс істемейді. Ол қызды сәл ғана бәсеңдете алды. Ал залда Мэтт Шеринді кездесуге шақырғанын мақтан етеді. Бұл Бенді қатты ренжітті. Жігіт өміріндегі барлық махаббаты есіне алды. Олардың ішіндегі ең үлкені Таня Грин болды. Бірде қыз қолын сындырып алып, қолы гипске салынды. Кейін Танияның гипсі шешіліп, қолы қалын қылшықтармен жабылғандықтан сыныптастары мазақ ете бастады. Бен оған қиын сәтте қолдау көрсетіп, қыз оның сүйіктісіне айналды. Таня алғаш рет сүйді ұсынады, бірақ Бен қорқып қашып кетеді. Бала бұған қатты өкінеді, өйткені көп ұзамай Таня отбасымен бірге Америкаға көшіп кетеді. Дженкинс жексенбі күні дүкендегі барлық жігіттер жақын маңдағы көрші супермаркеттің жігіттермен футбол ойнайтынын хабарлайды. Шерон қолдау көрсетеді. Дженкинс командасы ауыр есеппен ұтылып жатыр 26-0. Менеджер тайм-аут кезінде жігіттерден бір гол соғуды өтінеді.
бірақ өкінішке орай Дженкинс гол соға алмай, доп Мэттің аяғына түседі. Ол допты теуіп бастықтың дәл бетінен тигізеді. Дженкинстің мұрнынан қан ағып жатыр. Оны ауруханаға апару керек болды. Бен Шерінді шығарып салаларда, олар шай ішуге тоқтайды. Жігіт қыздың Мэтпен жатпағанын біледі. Олар армандарын бір-бірімен бөліседі. Бен сурет салуды ұнататынын айтқан кезде, Шерін әрқашан суретшімен кездескісі келетінін мойындады. Өйткен олар қарапайым нәрселерден сұлулықты көре алады. Бен әріптесін үйіне дейін шығарып салады, кейін жігіт адаса бетінен сүйеді. Таңертен Дженкинс өзінің туған күніне, жексенбі күні бәрі келуі керек деп хабарлайды. Шерін Бенге жұп ретінде бірге баруды ұсынады, және ол қуана қабылдайды. Дженкинс Бенге стриптизершыларды кешкі отырысқа әкелуді тапсырады. Жатақханада Шон досына стриптизершыларды іздеуге көмектесуге келіседі. Бірақ та клубындағы кешкі отырысына келу шартымен. Жұмыстағы жігіт енді сүйізу туралы ойламайды. Оның барлық ойлары тек Шерінде. Кеш алдында Шерін Беннен өз ойынды өзгерттің бе деп сұрайды. Бен қуана басын иеді, ал Шерін оны сүйеді. Бұл сүйіспеншілік жігітке бір айда алғаш рет ұйықтауға мүмкіндік береді. Кейін оны галереядағы адамның қоңырауы оятады. Бірақ бұл екі ақымақтың қалжыңы болды. Барлығы кешке дайындалып жатқанда, Бен Шерінға галереяның жұмысына қызығушылық танытқанын қуана хабарлайды. Қыз досына қуанып олар кешке барады. Жұп кештің ортасына түседі. Шонға бір қыз шапалағын береді. Мэтт пен Барри көңілді билеп жатыр. Ал Дженкинс бүгінгі кеште диджей болды. Бен Сьюзиді бүгінгі кеште көргеніне таңғалады. Ал оның жігіті Стив, Дженкинстің інісі болып шықты. Ыңғайсыз кездесуден кейін жұп ары қарай тойлауға кетеді. Стриптизерша келіп Дженкинске билей бастайды. Кейін бұл қыз Шонның балалық шағындағы Натали екені белгілі болды. Бен дәретханадағы кезекті күтіп, Сьюзиді тағы кездестіреді. Осы уақытта Дженкинс төменгі қабатта Шерінға жабыса бастайды. Барри болса баспалдақтан картон қорапша арқылы түскісі келді. Бәрі бұл ақымаққа назар аударады. Сьюзи жігітті қайтарғысы келіп, Бенді сүймекші болады. Шерін Барриге қарап, оның артындағы Бен мен Сьюзидің сүйіскендерін байқап, ашуланып қашып кетеді. Бен қызды өзінен итермелейді. Кейін уақытты тоқтатып, кетіп бара жатқан Шерінге түседі. Жігіт уақытты тоқтатуды үйренсе де, кері бұра алмайтынын түсінеді. Бен екі күн қатып қалған әлемде не айтарын ойлап таба алмайды. Ал Шерін қашып кетеді. Кейін жігіт қыздың үйіне келеді, бірақ ол ештеңе естігісі келмейді, тек айғалайды. Шерін жұмысқа бармайды, ал Бен тағы да ұйқысыздықтан зардап шегеді. Жігіт өз жұмысын галереяға келеді, бірақ есі ол туралы бұрын-соңды естімегенін түсіндірген кезде, Бен ақымақ әріптестерінің қалжыңдағанын түсінеді. Дегенмен иесі бастаушы суретшінің суреттерін көруді сұрайды, және оларды бағалап, оның галереясының бір бөлігінде көрсетуді ұсынады. Күндердің бір күні Шерін Беннің көрмесінен шақыртуды алады. Ештеңеге қарамастан қыз баруға шешім қабылдады. Бойжеткен галереядағы барлық картиналардың тек өзіне ғана арналғанына таң қалып қарайды. Шерін Бенді кездестіреді. Жігіт қайтадан не болғанын түсіндіруге тырысып кешірім сұрайды. Бірақ қыз оған кез келген сөзден гөрі суреттер жақсырақ сөйлейді деп жауап береді. Бен Шерінді сүйеді және уақыт қайтадан тоқтайды. Тек осы жолы қыз онымен бәрін сезінеді. Жігіт мың қар ұшқыны ауада қатып қалған күйін сүйіктісіне сыртқа шығарып көрсетеді. Ғашықтар сүйіседі. Уақытты тоқтата алсаңыз не істер едіңіз? Пікірлеріңізді комментарияға жаза кетіңіздер. Келесіде кездескенше.